Assalamualaikum. Men Murat Nurşarıoğlu 81 жылы дүниеге келгенмін. Қытайда 2006 жылы осы Қазақ елімізге келіп Қазақстан азаматтығын алғанмын. Міне, Қазақстан азаматымын осы күнде. Мен арыз түсіру себебім әкем Нуршаров 52 жылы дүниеге келген. Қытайдың Тарбағатай аймағы Шиху шаһарында мұғалімдік 30 жылдық қызмет міндетін атқарып, бұл күнде пенсионер. Сонымен бірге анам Чәрбан Чәкенқызы 51 жылы дүниеге келген. Бұл кісі де екеуі бірге мұғалімдік қызмет атқарған пенсионер. Қазіргі таңда бұлар Қытайда тұрады, бізден бөлініп қалды. Бөлініп қалу себебі 17 жылы Қытайға барып, сол жерде ықтияр хатын, паспортын бәрін тәркілеп алып, күні бүгінге дейін қолдарына бермей, отбасынан бөліп отыр. Бұл кісілердің ол жерде қамқоршы болатын бала шағасы жоқ, бәріміз осы жақтамыз. Сол себепті осы қары әке шешемнің отбасына, бала шағасының ортасына, қазақ еліне оралуы үшін халықаралық адамдар құқық қоғамынан және дүниежүзілік бірлескен мемлекеттер ұйымынан сонымен бірге Қазақ елі президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырзадан Сырт істер министрлігінен көмек сұраймын. Отбасына аман есен Қазақ еліне оралуын сұраймын.